ал енді студиямызға келіп қалған қонағымызды бірге қарсы алайық. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң, таң шолпанға қош келдіңіз. Келдіңіз, түрлетіңіз. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтының Астана қаласындағы бөлімінің көз дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты Әйгерім Серікбайқызы. Иә, тағы да қош келдіңіз дейміз. Жалпы бүгінгі сұхбатымыз көзілдірік пен линзаның салыстырмалы түрде айырмашылығы жайында. Жалпы көз ауруларын емдеу және олардың алдын алу бүгінгі күннің медицинасындағы өзекті мәселелерінің бірі болып отыр. Енді осы көз аурулары елімізде қаншалықты өршіп тұр деп айтар едіңіз? Өкінішке орай тек қана өзіміздің елімізде емес, жалпы әлемде де көз аурулары бар, науқастардың сайы арта түсіп отыр. Бүгінгі таңда көз ауруларды емдеу барысында, зерттеу барысында заманымызға сай көп тәжірибелі жабдықтар клиникамызға енгізіліп, нәтижелі, тиімді емдеу және зерттеу тәсілдері қолданылады. Осы емдеу және зерттеу тәсілдерінің тиімділігін тағы да арттыру үшін институтымызда ғылыми зерттеулер де жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда науқастардың көпсі көзілдірікпен линзаны таңдайды. Осы екеуін салыстырған кезде қайсысы тиімдірек, қалай ойлайсыз, сіздің кеңесіңізді тыңдасақ? Көзілдірікте жанаспалы линзаларда әр екеуі де бұлардың рефракция ақауларын, миопия, астигматизм, гиперметропия, не болмаса пресбиопия деген рефракция ақауларын түзетуді көздейді. Көзілдірікте жанаспалы линзада көру жіттілігін жақсартып, көру сапасын жоғарылатуға арналған. Ал линзаларды айтатын болсақ, линзаларды жаңағы қолдану тәртібі, алмастыру тәртібін бұзбай, дәрігер бақылау алдында қолданған кезде көзге зиянын тигізбейді. Ешқандай зияны жоқ. Әйгерім ханым, жалпы осы енді линзаның неше түрі бар? Оның енді мерзіміне байланысты, сапасына байланысты қалай біз оларды бөліп қарауымыз керек? Көздің арнайы көлеміне қатысты. Жалпы линзалар жұмсақ, әрі қатты деп екі топқа бөлінеді. Сонымен қатар линзалар қолдану мерзіміне, қолдану тәртібіне байланысты да бөлінеді. Бұлар деген тек қана күндіз пайдаланатын жанаспалы линзалар, немесе икемді пайдалану тәртібін көздейтін жанаспалы линзалар, яғни 1-2 күн ішінде шешпей қолдануға болады. Немесе ұзатылған жаңағы пайдалану тәртібін көздейтін жанаспалы линзалар, яғни 1 аптаға дейін шешпей қолдануды көздейді. Немесе ұзақ үздіксіз қолданатын жанаспалы линзалар деп айтатынымыз, 1 айға дейін, 30 күнге дейін шешпей қолдануды көздейтін линзалар. Сонымен қатар линзалар ауыстыру тәртібіне байланысты да жаңағы тек қана бір рет пайдалануға мүмкіншілік беретін линзалар, тек қана бір рет пайдалануға жарайтын линзалар бар. Сонымен қатар жиі ауыстырылатын линзалар, ұзақ ауыстырылмайтын линзалар және дәстүрлі линзалар деп жаңағы 6 айдың ішінде ауыстырылатын линзалар деп бөлуге болады. Сонымен қатар линзалар тағы да сферикалық, асферикалық, торикалық, мультифокалды, кератоконусқа арналған деп болып та бөлінеді. Тіптен түрлері көп екен. Түрлері жалпы көп. Бүгінгі таңда көздері 100% жақсы көретін болса да, түрлі түсті линзаларға қызығатын жандар да бар. Оларға қандай кеңес бересіз? Осы линзалардың зияны жоқ па көзге? Түрлі түсті линзалар бұл көздің түсін өзгертуге арналған. Сонымен қатар түрлі түсті линзалар да жаңағы айтып кеткен рефракция ақауларын түзетуге де болады. Бұлар да жаңағы жалпы дәстүрлі линзалар сияқты қолдану тәртібін, жаңағы ауыстыру тәртібін сақтап, дәрігердің бақылау алдында қолданылса, бұлар да көзге зиянын тигізбейді. Әйгерім ханым, енді осы линзаларды дұрыс қолданбаған жағдайда адам қандай ауруға душар болуы мүмкін? Ал осы айтып кеткен тәртіптердің бәрін бұзатын болсаңыз, көзде түрлі асқынулар пайда болуы мүмкін. Бұлардың ішінде ең маңыздысы көздің қабыну аурулары, жалпы қасан қабықтың қабыну ауруы. Қасан қабықтың ауруы дер кезінде емделмесе, егер соқырлыққа дейін апаруы мүмкін. Жалпы енді қандай жағдайда бұл аурулар пайда болуы мүмкін? Қалай қолдану керек жалпы? Тәртібі қандай оның? Мысалы, бір рет пайдалануға жарайтын линзаларды бірнеше рет пайдаланатын болса, ауыстыруы жаңағы бір айдың ішінде ауысатын линзалар ауыстырмай 6 айға дейін пайдаланатын болса, егер дұрыс көз тамшыларын тамызбайтын болса, егер көз ауруының бірінші белгілері болған кезде дәрігерге бармай
өзі емделетін болса, осы линзалар осындай ауыр асқынуларға келеді. Осы жыныспалы линзалар көздің құрғақтық синдромына әсер етеді деген мәліметті айтады кейбір мамандар. Осымен келісесіз бе? Қандай әсері бар көзге? Әрине, жыныспалы линзалар көздің құрғақ көз синдромының бір себебі болып табылады. Әрі ауыр дәрежеде құрғақ көз синдромы бар адамдарға жыныспалы линза пайдалануға тыйым салынады. Тағы да қандай жағдайларда пайдалануға болмайды бұндай линзаларды? Жалғыз көзі бар науқастарымызға біз пайдаланба деп айтамыз. Сонымен қатар көздің түрлі қабыну аурулары бар. Дәнекер қабақтың, қасан қабақтың қабыну ауруларында біз тағайындалмайды. Қазір енді сіздерге көбінесе келіп жүгінетін азаматтар, адамдар, қай жастағы адамдардың көздері жиі осы ақауларға ұшырайды? Жалпы қазір балалардан бастап ересектерге дейін осы ақауларға ұшырайды, көп жиі келеді. Жиі кездесетін аурулардың түрлерін атап өтсеңіз? Жиі кездесетін аурулардың түрлерін емес, әлеуметтік маңызды аурулар деп айтайын. Бұлар диабетикалық ретинопатия, катаракта, глаукома, жастыққа байланысты макулодистрофия, сонымен қатар шала туған балалардың ретинопатиясы. Бұлар әлеуметтік маңызы бар еліміздегі аурулар. Көбінесе осы аурулар жиі кездеседі. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар. Көрермен сауал жолдасам деп отыр. Қайырлы таң, сіз тікелей байланысасыз, өзіңізді тыңдап отырмыз. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Самат, мен Маңғыстау облысы Бейнеу ауданынан хабарласып тұрмын. 3 жасар қызымның көз ауыры еді. Екі көзі қызарып, сосын больницаға апарып оны кеттім, жар жақтым. Одан кейін енді бір аптадан кейін қайта бастап жатыр. Не істеуге болады енді оны? Иә, бізге сауалды тағы да бір. Иә, сауалыңызды тағы да бір қайталап өтсеңіз, өйткені дауысыңыз дұрыс естілмей жатыр. Болмаса біздің дауыс. Иә, тыңдап отырмыз, айта қойыңыз сауалыңызды, жолдай беріңіз. Естілмей отыр бізге. Мен Маңғыстау облысы Бейнеу ауданынан хабарласып тұрмын. Иә. Қандай сұрақ мазалап жүр өзіңізді? Мен 3 жасар қызымның көзі ауырып, 3 жасар қызымның көзі ауырып еді, оны емдеттім көзін. Емдеттіңіз? Емдеттім, енді қайта-қайталап жатыр. Оны не істесем болады? Яғни бұл жердегі сауал қарапайым сауал сияқты, яғни қызымның көзі ауырды, оны мен дәрігерлерге апарып көрсеттім. Енді қайтан қызарып кетті дейді. Енді не істесек болады дейді. Енді дәрігерге қайта бару керек. Тек қана дәрігер бұл жерде толық зерттеп, сол зерттеудің нәтижесінде керекті болған емді тағайындайды. Айгерім ханым, жалпы енді қандай жағдайда көз ауруларына душар болуымыз мүмкін? Мәселен, кітапты дұрыс оқымаған кезде ме, жоқ әлде қараңғыда жарық дұрыс жетпеген уақытта ма? Теледидарды дұрыс қарамаудан ба? Әрине, бүгінгі таңда осы компьютерлік технологияларға, түрлі гаджеттарға құштарлық көз ауруларының жаңағы көз аурулары бар науқастардың санының артуына себеп болып отыр. Бұнымен қатар қоршаған ортаны ластаушылық деңгейі осы көз ауруларын емес, жалпы аурулардың санының көбеюіне себеп болып отыр. Әрине, көру гигиенасын сақтау маңызды деп ойлаймын. Өте тамаша, таңғы уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келіп осындай керекті дерек бергеніңізге көп-көп рахмет. Жұмыстарыңыз алға бассын, өзіңізге тек қана табыс тілейміз. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтының Астана қаласындағы бөлімінің көз дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты Айгерім Серікбайқызы.